автобус не жолакта токтоптур, мүмкүн автобус токтоган болсо керек бул жерде. Артта таанырбыз сыякты. Кодтук номер 298. Колдарында планшет. Таанировка көрүп турсуздарбы? Таанировка. Номер жанып тур под номер. Қалайсыздар? Амансыздарма? Есімім Балқыбаев Асхат болады. Қалай? Алмаған Нұрлан болады. Нұрлан мырза, қалайсыздар? Амансыздарма? Жұмыстарыңыз қалай? Қызметтеріңіз қалай? Ауыр болып жатқан жоқ па? Бәрі жақсы ма? Ешқандай жалып жоқ деп ойлаймын. Билік басшылары тарапынан, мемлекет тарапынан. Я? Не ма? Көмек болғанда мына тонировкасын көріп тоқтап отырмын. Мына тонировкасы шешілмегенін айтайын дедім мен. Келің. Таниропсы шешілді мұны. Таниропсы жоқ бұны. Күйіп жабыспаған. Я, не, бұрын жабыстырылған. Міне, міне, бұрын жабыстырылған. Енді әбден қырса тазалану керек. Анау мойкедегі жігіттер бар ғой. Оны тазалап отыр, тазалап отыр. Оны тазалай алмай отыр, я. Мына акошкадегілер, я. Қараңыз. Мына алынғанда қырылған мен. Қырылып отыр. Міне. Жабыспаған бұл алып тастаған, біз өзіміз шынамыз. Жоқ, мен имей видео, Нұреке, Нұреке, мен имей видео, просто құрама басшылары осыған рұқсат берді ма? Или как не будет алып тастаңдар дей ма? Алып тастаңдар дей ғой, алып алып тастаңдар деп, бірақ болмай жатыр, иә. Мына номер ме? 06. Ол нөмірі шешілген. Кімнен? Арыз шағым бойынша. А, изъятия жасалған, иә. Арыз шағым бойынша. Все понятно. Қызметтік адрес. Қалай жұмыстарыңыз? Тыныш, шамашы, өздеріңіз. Әрең кетті ғой Түркістан. Ал Маханов Нұрлан Үскенбайұлы. 2023. Четкий, Нұреке, әдем. Бүксін тоқтату мақсат? Ой, трещина, трещина, саха, әдім жоқ қаптама толтырым. Көріп қойдыңыз ба трещина? Басқару барысында? Басқару барысында. Машалла. Басқару барысында көріп қойдыңыз ба? Кішкене сұрақ қойсам бола ма ана кісіге? Хаттамасын бітсін, кез келген сұрағыңызды қоясыз. Жоқ, мүмкін хаттама толтырмайтын шығар. Қазір жарыңыз ба? Қазір көресіз. Жоқ, жоқ, ол кісіден сұрадыңыз ба? Қазір жарылды ма? Қашан жарылды? Қазір сұрап отыр инспектор тұр, басында тұр. Жүріп шарасы бітсін. Инспектор, а инспектор, а почему вы? Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Да, несі жарылғанға бола тоқтатылды дейді, рас па, иә? Есіңіз кім? Патруль полиция инспекторы Русал Панеев. Анибек, мүмкін бұл қазір жарылған шығар? Эстоға баратқан шығар, сіз сұрақ қойдыңыз ба азаматтық уәжі бойынша? Жоқ көрдік, иә. Бұл кісі не деді? Қашан жарылды деді? Жоқ, жолда алыс жолдан келатқан екен. Қай болған жарылған мынау? Мүмкін жолда жарылған шығар, қайдан білесіз? Жоқ, жоқ. Біраз деген қазақта екі түрлі мағына береді. Аға, дұрыс па? Сізден сұрады жаңа. Сұралды ма азаматтық уәжі? Точно ма? Сіз басқару барысында анықтап қойдыңыз ба? Бұның жарылған? Автокөліктің ба? Иә. Иә. Дұрыс. Сол осы себеппен тоқтатпаған сізді? Ә, лобовой жарық екен деді, иә? Негізі лобовой жарыққа жеңілдіктер қарастырылған. Біздің билік басшыларының, а? Бар ма дедіңіз, айтпады ма? Қазір еніңізді беріңіз, шығарайын, жазайын, сосын айтамын сізге. А, жеңілдікті кейіннен айтамын дей ма? Анеке, Анеке, қазір қараңыз. Екінші бөлім үшінші тармағына сәйкес бұл кісіні жіберуге сіз міндеттісіз. Сіз себебі құқық қорғау органысыз. Жақсы, азамат. Жоқ, мынаны толтырдыңыз ба? Не істедіңіз? Толтырдым, иә. Неге толтырасыз? Толтырыңыз. Не, қай бапты толтырдыңыз? Қазақстан Республикасы 590-шы баптың 5-ші бөлігі. Енді оған штраф келеді ғой 590-ға. Неге штраф толтырасыз? Бұл кісіге сол алдыңғы айының жарықтығына байланысты. Жоқ, мүмкін қазір жарылған шығар, қайдан білесіз? Жоқ, бұл кісіні өзімен сөйлеп. Сіз неге азаматтық уәжін оны қорғамайсыз? Сіз қорғау міндеттісіз ғой, құқық қорғау органысыз. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Дұрыс па? Ғанеке? Енді неге қорғамайсыз? Или бұларды шығындар қылдырғыңыз келе ма? Шығындар емес. Или біздердің билік басшыларын солай айта ма? Шығындар қылыңдар, штраф төлетіңдер дей ма? Заңда қарастырылған баппенен тиісті әкімшілік хаттама толтырыңыз. Жоқ, дұрыс қой, заңда қарастырылғанда бұған жеңілдіктер бар ғой. Арыз шағымдарыңыз болса, басқарма барып арыздануыңызға болады. Болды, мен арыз шағым қазір жазсақ бола ма? Тоқтай тұрыңыз, иә, кетіп қалмаңыз, қазір жазамыз. Аға, ассалаумағалейкум, менің есімім Асхат болады. Кішкене уақыт бөлетін болсаңыз, жеңеміз. Жақсы. Иә? Шашап тұрсыз, иә? Біліп тұрмын, иә? Жолы. Негізі бұған хаттама толтырмайды да. Неге штраф төлеп отырсыз? Оң орнына 1 килограмм банан аппарат керек балаңызға. Рахмет сізге. Жақсы, аға. Алла разы болсын. Сау болыңыз. Жүзіне беру керек та, иә? Негізі жүзіне беру керек, ауыстырып алу керек. Енді ары қарай ауыстырып алыңыз иншалла. Рахмет, иә. Жазып қойдық. Давай, брат.
Алла берекелетсин. Не, өзі қаламады. Демек, қатты қорқып тастаған сияқты. Полициялар. Инспектор, Нұреке! Нұреке, тоқтатшы әрекет. Нұреке! Мен сіздерге тоқтаймын десем, кетіп барасыз ғой, отырып. Мынаны енді кетірік те парашюттап бір бәле қып. Ол кетірлі жуылып отыр өзі. Қашан жуылып отыр? Мен қасы көріп тұрған жоқпын жуылған. Бұда тонировка жоқ. Жоқ, түсініп тұрмын, неге жоқ? Жоқ. Тонировка деген не деп түсінесіз? Тонировка не? Бұл күлеңкі болса, мына алынған бұл. Қырылып алынған болады. Нұреке, жаным әшім. Бұл күңгірттеу. Жоқ. Күңгірттеу қарайтылған, қарайтылған. Бұл кетеді. Бұл алдында дейін болынған. Хорошо? Бізден кейін өзі алып, күлеңкісі алып тасталынған. Машалла. Сіздердің құрама басшыларыңыз кім? Құрама басшыларыңыз кім? Қайрат Дәлібеков па? А? Генерал ма? Ертең сіздің уәждеріңізді айтсам бола ма? Бізден алдым болған, мен ала алмадым деген. Айтсам бола ма? Сіз көріп тұрсыз, қарыз жоқ. Сіз жол жүрісі қағидасын толық білесіз деп ойлаймын, потому что осы істің маманысыз ғой. Сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Қойсын. А, екінші бөлім, үшінші тармағын толық айтып бере аласыз ба жол жүрісі қағидасы бойынша? Мен сізге таныстырдым, бұл жерде көрсетілген. Тез жүрген маршрутыңыз болса, шамданыңыз. Жоқ. Қырылып алынған. Бұл күлеңке емес, күлеңкісі жатып алынған. Нұреке, сіз маған сұраққа жауап беріңізші. Екінші бөлім, үшінші тармағын айтып беріңізші деп отырмын. Таныстырып сізге көрсетіп отырмын да. Машалла. Нұреке, Нұреке, басқа нәрсе сұрап отырсыз. Арызданатын болсаңыз, басқармаға жүріңіз. Нұреке, сіз мені естіп тұрсыз ба? Естіп тұрмын. Неге басқа нәрсе сұрап отырсыз? Мен сізге сұрақ қойсам бола ма дедім, болады дедіңіз, иә? Екінші бөлім, үшінші тармағын айтып бере аласыз ба деп жатырмын сізге. Айтып беріңізші өтініш. Жоқ, бұл нәрсе емес ол. Екінші бөлім, үшінші тармағы басқа нәрсе. Күлеңкі деп тұрсыз ғой қазір. Жоқ. Күлеңкі онша істеп тұрсыз ғой бізге. Брат, оны қойдық, оны тоқтаттық. Оны тоқтаттық, басқа нәрсе. Арызшаңдарыңыз болатын болса, басқармаға келіп. Жоқ, арызшаны міндетті түрде жазамын сіздің үстіңізге. Ол жаза береді. Иншалла жазамын. Қараңыз, Нұреке, мен сізге айтып жатырған. Екінші бөлім, үшінші тармағын айтып бере аласыз ба? Жол жүрісі қағидасы бойынша деп жатырмын. Бұған қатысы жоқ. Бұған қатысы жоқ, басқа нәрсе. Нұреке айтып бере алмайсыз. Нұреке айтып бере алмайсыз ба? Тоқтасаңызшы. Тоқтасаңызшы, сізге сұрақтарымыз бар. Инспектор, мен сізге жол жүрісі. Вы при исполнении находитесь. Я айттым, көрсеттім, аршам түсірсеңіз болады. Мен басқа нәрсе айтып жатырмын деймін сізге. Мынау қуама мына? Сіз құлағыңыз керең емес пе? Медицинский. Эй, қолым қалды ғой, субханалла. Е, не істеп жатсың? Э, не қолымды қалдырып жатсың сен? Арты алдыңа қарамайсың ба, Нұреке? Арты алдыңа қарамайсың ба? Неменен жауап отырсың сен? Қабірмесеңші, көрінген жерге. Е, неменен жауап отырсың сен? Қабірмесеңші, қос та бермейсің. Мен саған адам сөйлеп отыр ғой, артыңнан кел. Қарамайсың ба артыңа? Кешіріңіз, артымды қарамай. Жол жүрісі қағидасын білмейсің ба? Демек, жүргізуші куәлікті сен сатып алғансың. Мен сізге көрсетіп қойдым, бәрін түсіндірдім мен сізге. Жоқ, мен сенен басқа сұрақтар қойдым. Болды, арыз шағым болса жазып түсіре беріңіз, хорошо? Арыз шағым түсіре беріңіз, хорошо? Міне, ремень тағулы ойындамай қойыңыз. Чөткі таққаныңыз әдемі. Қолымды қысқаныңыз дұрыс болмады, бұрап. Сиялар бар осындай. Ал Қайрат Дәлібеков, мен қолым үшін жауап берсін ол кісілер. Кеттік 102 звонда, қолым қысып қалды кәдімгідей. О, былай есігін ұстап отырсам, пах етіп жауып қалдыш. Жынды.